Баршаңызға сәлем, сіздермен тілдеспек жоқ, және оның авторы Әсем Жапишева. Алматы мен Астанада кәсіпорындарды қайтадан жаба бастады. Полицейдің бас киімін қағып құлатты деп айып тағылған Әсия Төлесова тергеу барысы жүргенше 10 тәулікке жабылды. Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің алдына түнеген көп балалы аналарды полиция алып кетті. Екі әріптесін қағып өлтірген мас полицей авариядан бірнеше күн бұрын жұмыстан шыққаны белгілі болды. 5 жылға сотталған президент әкімшілігі жетекшісінің бұрынғы орынбасары Бағлан Майлыбаев мерзімнен бұрын босап шықты. Ал Сағынтаев, Тұрғынбаев, Біртановтар бөлінген ақшаны игере алмаған. Бұл дәл қазір болып жатқан Қазақстан жаңалықтары, және осылар туралы бүгін сөйлесетін боламыз. Бірақ одан бұрын біздің ұжым сіздің сұрақтарға келесі бағдарламаларда жауап беру форматына көшіп жатқандықтан сұрақ, пікіріңізді жазуға ұмытпаңыздар, және каналға жазылып, кішкентай қоңыраушаны басуға да ұмытпаңыздар. Рахмет. Сонымен кеше Ильяс Жансүгіровтің немересі Әсия Төлесованың алдын ала соты өтіп, судья Марал Жарылғасова полицейге күш қолданды деп айыпталған белсенді Әсия Төлесованы 10 күнге изоляторға қамауға алу туралы шешім шығарды. Судья сот шешіміне 3 күн ішінде апелляциялық шағым түсіруге болатынын айтты. Белсендінің адвокаты мен жақындары оны қамауға алмау туралы өтініш айтқанымен судья ескермеді. Отырыс өтіп жатқанда Төлесованың жақтастары Алматы тергеу сотының алдына жиналып қолдау білдірді. Олар «Асияны босат», «Фри Ася», «Репрессияны тоқтатыңдар», «Әділ сот» деген плакат ұстап тұрды. Жиналғандар соттан ашық трансляция талап етті. 6 маусымда билікке қарсы митингіге полиция 100-ден астам адамды ұстаған. Олардың арасында Төлесова да болған. Кейін оны босатқан. Сол күні блогерлердің бірі телеграм-каналына Төлесованың полицияға қол жұмсап, қалпағын ұшырып жіберген видеосын жариялаған. Куәгерлер Төлесова ұсталғандарға көмектесуге тырысты дейді. Ал Төлесованың өзі желіде полицияның қоғамға еш қауіп төндірмей, өз ойын бейбіт жолмен айтуға келген қарусыз жұртқа жасаған көргенде эмоциямды жасыра алмадым деп жазды. Осы жағдай қоғам назарын аударып, құқық қорғаушылар мен белсенділер президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың атына петиция жариялап, Төлесованы босатуды және бейбіт митинг кезінде полицияның адамдарды күштеп ұстауын тексеруді талап етіп жатыр. Петицияға 1800-ден астам адам қол қойған. Астанада болса еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің алдына түнеген көп балалы аналарды полиция алып кетті. Facebook желісінде жарияланған видеода таңертең әйелдерді алып кету үшін жедел жәрдем көлігі мен бірнеше автобус келіп тұрған байқауға болады. Видеоны түсірген, сонда түнеген әйелдердің бірі, әкімшіліктің адамдары ма деп ойлап жатырмыз. 5 скорыйды алып келіп дайындап қойды. Жүргізушілерге машинаны оталдырып дайындатып қойды. Бізді алып кетуге әрекет жасайтын шығар. Перчатки бәрін киіп, өздерінше дайындалып жатыр. Келе жатыр әне, пісімлі. Бір алладан енді жоқ, бір жерге жиналуға болмайды бізге, міне келді дейді. Бұдан әрі видеода полиция формасындағы адам бастап, бірнеше азамат келіп, өздерін таныстырады. Бірақ дауыстары анық емес. Бұл жерде жиналуға болмайды деген сөздерді ғана естуге болады. Көп балалы аналар оларды тыңдамай Қазақстан Республикасының гимнін бастап кетеді. Ақ қорғаныш киімін киген бір топ адам гимнің орындалып біткенше күтіп тұрады да, ары қарай әйелдерді ұстай бастайды. Міне аналарға қандай қысым жасап жатыр. Көріңіздер халқым, көмектесіңдер деп айқайлайды әйелдердің бірі. Айғайлаған, шыңғырған әйелдердің даусына қарамастан ақ киімділер ісін жалғастыра береді. Ақыры видео түсіріп жүрген әйелді ұстайды да, видео үзіліп кетеді. Айта кету керек, әр балаға 21 мың теңге жәрдемақы төлеу, көп балалы отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету, мәжбүрлі түрде вакцина салдырмау, мүгедектігі бар бала тәрбиелеп отырған аналарға баспана беру сияқты талап қойған бір топ әйел министрлік алдына 2-ші күн түнеп жатқан. Олардың ішінде бірнеше әйелдің аяғы ауыр екені де айтылған.
Ресейде танымал әртіс Михаил Ефремов адам өліміне алып келген жол апатына себепкер болды. Ол 12 жылға түрмеге жабылуы мүмкін. Кейін оның қанында кокаин мен марихуана табылды. Осы жерде менің әртіс емес, біздегі болған оқиғаға байланысты бір сұрағым бар. Естеріңізде болса, 25 мамырда Көксай ауылындағы блок бекеттердің бірінде жан түршігерлік жол апаты болып, 2 полицей қаза тапты. Сол сәтте көлік ішінде болған 42 жастағы полицей Жарас Жанғазиев оқиға орнында, ал оның әріптесі Дастан Әбдіқанов аурухана төсегінде көз жұмды. Баспасөз қызметінің мәліметінше, қаза тапқан 2 полицейдің де артында бала-шағасы қалды. Полиция департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбек мас жүргізуші полиция қызметкері емес, полицияда қызмет етпеген, әскери киім сататын жерден кез келген адам ондай киім ала алады деген болатын. Кейін көз жұмған полицейдің әйелі шу шығарған соң, полиция Азат Азаматов шынында да полиция қызметкері екенін мойындады. Енді олар Азат апаттан 4 күн бұрын жұмыстан шығарылғандығы туралы хабарлады. Жалпы билік органдарының өтірік айтуына үйренгендейміз. Бірақ неге, мысал үшін, бізге Азат Азаматовтың қанында алкоголь не есірткінің болғаны туралы хабарды айтпайды? Ресейде де біздікі сияқты авторитарлық мемлекет, оларда да заң мен адам құқықтарын таптайды. Бірақ қандай да бір ақпаратқа халықтың қолы жетімді. Не үшін 2 әріптесін өлтірген полиция қызметкері дәл апаттан бұрын жұмыстан шығарылған? Ол шындық болса әрине. Әлнұр Ильяшев Нұр Отанға сын айтқан үшін 7 жылға, ал Әсия Төлесова полицейдің бас киімін қаққан үшін 3 жылға қамалуы мүмкін. Ал президент әкімшілігі жетекшісінің бұрынғы орынбасары Бағлан Майлыбаев болса, қызмет бабын теріс пайдаланған үшін мерзімінен бұрын босап шықты. Бұл ақша ұрлап мерзімінен бұрын шыққан Бишімбаев пен 6 адамды мас күйінде қағып 45 тәулікке ғана қамалған Мақсат Үсеновтің істерімен бірдей десем қателеспеймін. Майлыбаев Астананың тергеу изоляторынан 30 мамырда босап шыққан. Ол 1 жыл 4 ай 21 күн түрме жазасы қалған кезде мамыр айында түрмеден шыққаны туралы ақпарат бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланбады. Астана қалалық сотының баспасөз қызметі Азаттыққа ресми сауалсыз жауап беруден бас тартқан. Ал соңғы жаңалығымыз әкім мен министрлер Сағынтаев, Тұрғынбаев, Біртановтар бөлінген ақшаны игере алмағандығы туралы. Оны үкімет отырысында қаржы министрі Ерлан Жаумбаев айтты. Министрдің сөзінше, биыл аймақтарға қарастырылған трансферттің құны 2,317 триллион теңге. Бірінші маусымға дейін 671 миллиард теңге бөлінген. Игерілмеген сома 28 миллиард теңге. Ең көп қаржыны Алматы қаласы игере алмады. Игерілмеген ақша 3,14 миллиард теңге. Батыс Қазақстан облысы 2,17 миллиард теңге, Павлодар облысы 2,6 миллиард теңге, Қызылорда 2,4, Қарағанды 2 миллиард теңге, Маңғыстау облысы 1,16 миллиард теңге, Ақмола, Түркістан облыстары 0,9 миллиард теңге, Астана мен Алматы облысы 0,18 миллиард теңге игерген жоқ деді министр. Бүгінге дейін республикалық бюджеттің шығыны 5,62 триллион теңге. Оның 61 миллиард теңгесі игерілмеген. Ең көп ақша игермеген мекеме ұлттық экономика министрлігі. Бұл министрлік 7,13 миллиард теңгені игере алмаған. Ішкі істер министрлігі 6,14 миллиард теңге, ал денсаулық сақтау министрлігі 4,18 миллиард теңге игере алмаған. Бүгінге жаңалықтар осы. Жаңа шығарылымдарға ұсыныстар, сұрақтар мен пікірлер болса жазыңыздар. Осы каналға жазылып, лайк басуға да ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әсем Жапишева, амандықта көріскенше сау болыңыздар.